Қазақстандық ғалымдар әзірлеген ғылыми техникалық жобалар жоғары бағаға ие. Бүгін Парасат ұлттық ғылыми технологиялық холдингі Экспо 2017 халықаралық көрмесі аясында 25 жобаны назарға ұсынды. Жиынның мақсаты баламалы энергетика қуат көзін үнемдеу мен тиімділікті арттыру. Бұл ретте жел және күн энергетикасы тұрғысында бірегей макеттер ұсынылып, көпшілік назарына паш етілді. Еліміздің ғылыми зерттеу институттары бізде бар көміртегін барынша пайдалануды алға тартуда. Себебі баламалы энергетика құнының күн санап шарықтап бара жатқаны белгілі. Және заманауи технологияларды қолдана отыра қай тұрғыдан да ысырапшылдыққа жол берілмеу керек дейді сала мамандары. Сондықтан да ғалымдар түркіл дүниені тәнті ететін тың бастамаларды осыдан бастап іске асыруға дайын екендіктерін айтуда. Бүгінгі 25 жобалардың барлығын көріп шықтық барлығымыз. Мына ғылыми жетістіктеріміз бізде молшылық, оның барлығы Экспоның өзінде ғана емес, Экспоға дейін қолданатын технологиялардың бәрін сараптамасын жасаймыз. Мен ойымша, мына Экспоға дейін Экспоның өзінде де бізде талай жетістіктеріміз бар, оның барлығын осындай біздің салып жатқан ғимараттарымыз бар, басқа жаңа объектілеріміз бар, соның барлығына қолданамыз деп есептеймін. Экспо 2017 дирекциясы басқа адамдар дүниежүзінде қандай Экспоға технологиялар келуі мүмкін. Оның ішінде біздің Қазақстанның павильоны болады ғой. Біздің Қазақстанның павильонында біз не Siemens қоямыз ба, не болмаса итальяндық технологияны қоямыз, неміс технологиямызды қоямыз ба? Жоқ, біз өзіміздің технологиямызды қоюымыз керек. Сондықтан елде ерекше қандай технологиялар бар, сол осы 25 жобада қамтылған.